Ассаламу алейкум, Алюмет. Арма ардақтағайын аймағымыздың жетекші арнасында жаңа күн. Жаңа күнді жарқын жаңалықтармен өріліп, көңілді сәттермен есте қалсын дей отырып, біз бүгінгі бағдарламамызды бастаймыз. Сіздердің құрметтеріңізге әсем ән қабыл алыңыздар. Тікелей эфирде жаңа күн, құрметті сыр жұрты, баршаңызды бүгінгі бүкіл әлемдік кітап күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Бейзат құттықтай отырып, осы кітапхана туралы сәлден соң сырлы сұхбат өтетін хабарлаймыз. Сұхбат барысында бізге хабарласып, пікір жолдап, сұрақ білдірсеңіздер әбден болады, жіберіп алмаңыздар дейміз. Біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Көрермен қауым көптеген медицина ғылымдарының айтуынша түрлі ауру түрлерін
массаж жасау арқылы емдеуге болатындығын білесіз бе? Ең алғашқы массажды қолдануға ұсыныс берген гректің атақты дәрігері Геродикос болған. Ал оның оқушысы Гиппократ ауруларға массаждың жұмсарту тәсілін кеңінен қолданған көрінеді. Жалпы массаж халықтық медицинаның үлкен бір бөлігі іспетті. Иә, негізінен массаж сөзі араб тілінен шыққан. Арабша мәсе, жақындау, сипалау деген ұғымды білдіреді. Ол осыдан 4000 жыл бұрын Египетте пайда болған. Оған 1841 жылы Египетте табылған массаж тәсілдері дәлел бола алады. Біздің келесі бейне материалымыз сәбиге жасалатын массаж туралы болмақ. Оны неше айдан бастап жасау керек? Массаж жасау барысында аналарымыз не ескерген жөн? Олай болса, бірге тамашалайық. Сәбидің ағзасы дұрыс жетілуі үшін массаждың алатын орны ерекше. Кейбір дерек көздерге сүйенетін болсақ, сәбиге 2-3 айлығынан бастап массаж жасау керек екен. Ал бұл қаншалықты дұрыс, Ақнұр ханым? Бұл бала туылғаннан бастап массажды, емдік массаждарда бала туылғаннан бастап бір айдан кейін, уже бір жасқа дейін массажды дәрігерлер тағайындап отырады. Массаждың өте пайдасы зор. Ол баланың жаңағы, міне, денедегі беткей тканьдерді ұқалау арқылы ішкі ағзаларға әсер етеді. Балаға массаж алғаннан кейін бала өте қатты тынығады, тынышталады, ұйықтайды бала, қан айналым жақсарады, баланың ойлау қабілетіне және де қозғалыстарын арттырады баланың. Пайдасы өте зор болып келеді массаждың. 3-4 айлық кезінде қол-аяғын көп керіп созбайды, себебі бұлшық еттері созылып, буыны шығып кетуі мүмкін. 3-6 айлық баланың аяқ қолын айқастырып, бұлшық еттерін абайлап созғылап, саусақтарын баяу қимылдатады. 6-10 айлығында баланы еңбектегеніне назар аударған жөн. Еңбектеу сәби денесінің бұлшық еті мен қол-аяғы қатаюына ықпал жасайды. Ішіне сипау арқылы, біз мысалы сағат тілімен сипау арқылы баланың жаңағы іш қатқан кездерде пайдасы өте зор болады. Сонымен қатар, егер де балада температура болса, құсу болған жағдайларда балаға массаж жасалынбайды. Оны барлық ата-ана білуге тиіс деп ойлаймын. Сонымен қатар, жаңағы жөтелде мысалы көкірегіне жасау арқылы жөтелген кезде балдарды қақырығын түсіруге өте жақсы көмегі зор болады массаждың. Мына жерлердегі баланың точкасын басу арқылы біз қақырықтың түсуін жеделдетуге көмектесеміз. Массаж жасайтын бөлмелердің жақсылап желдетілуін қадағалаған жөн. Ауа температурасы 20 градустан төмен болмауы тиіс. Жаз айларында барлық процедураны аулада, көлеңкелі жерде 20-22 градус температурада жасау керек. Бір жастан уже жоғары балаларға массаждың түрлері сипалау, ұқалау түрлерін қолдана береміз. Жаңа кішкентай жаңа туған нәрестелерге енді оның өзі нәрестелер болғаннан кейін массажды жайлап, ұқалау, сипалау арқылы жасаймыз. Енді ол нәрестелерге қатты жасауға болмайды. Енді өйткені олардың өте сүйектері нәзік не болғаннан кейін жаймен деп жасау арқылы біз массажды балдарға жасалынады. Массажда биіктігі 70 сантиметрге жуық столға бірнеше қабат көрпе немесе жайылық төсеп жасаған ыңғайлы. Жаттығуды тамақтандыруға 30 минут қалғанда немесе тамақтанған соң 1-1,5 сағаттан кейін белгілі бір мезгілде жасайды. Жаттығу уақыты 10-12 минуттан аспауы керек. Төлірнаның төрінде ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы. Көрермен, сіздерді синоптиктердің бүгінгі ауа райы болжанымен таныстырып өтейік. 23 сәуір, яғни бүгін ең төменгі ауа температурасы 9 градусты көрсетсе, ең жоғарғы ауа температурасы 16-17 градус шамасында. Соңғы бір аптада еліміз бойынша күн райы құбылып тұрды. Құрметті көрермен, осы орайда алда сыр елі жұртшылығын қандай ауа райы күтіп тұр? Көктемгі мезгілде табиғатта орын алатын өзгерістер мен күн қабағына қатысты кейбір мәселелерді сәлден соң студиямызға келетін қонағымыздан арнайы маманнан сұрап білетін боламыз. Ал дәл қазір эфирде Жұлдыз Жорамал арна қосулы болсын. Тоқты. Күніңіз табысты болады, бірақ аздап іш пыстырарлықтай. Жетістікке жету үшін мақсаттарыңызды айқындап алғаныңыз жөн.
жолыңызда кездескен кейбір кедергілеріңізге алаңдамасаңыз да болады. Сіз оларды жеңетін боласыз. Сондай-ақ бүгін көңіл-күйіңіз құбылмалы болмақ. Жақындарыңыз бұл мінезіңізді түсінбеуі мүмкін, бірақ сіз олардың алдында ақталмағаныңыз дұрыс. Торпақ. Өз-өзіңізге сенсеңіз, біраз шаруа тындырасыз. Ірі жобаларды қолға алмастан бұрын, оған әліңіз келетіндігіне көз жеткізіп алыңыз. Жұмыс деп жүріп, жақындарыңызға берген уәдені ұмытып кетпеңіз. Түстен кейін отбасылық жағдайды ретке келтіресіз. Үйдегі мәселелер алғашқыда ұсақ түйек болып көрінгенімен, соңынан оның өзекті екенін байқайсыз. Алаңдамаңыз, сіз бұл мәселелерді шеше аласыз. Егіздер. Қаржылық жағдайыңызға мән беріңіз. Материалдық жағдайыңызды жақсартуға мүмкіндігіңіз бар. Бірақ ақшадан да маңызды мәселелер бар екенін ұмытпаңыз. Жақындарыңызға көп көңіл бөлгеніңіз жөн. Эмоцияға берілмеңіз. Әйтпесе, біраз қателіктерге бой алдырасыз. Көңіл аударуға тура келетін ұсақ жұмыстар көп. Олардың кейбірін кейінге қалдырыңыз. Шаян. Өз күшіңізді сынау үшін жаңа жұмысты қолға алыңыз. Бүгінгі күн жаңа жұмыс табуға немесе өзіңізге көптен ұнап жүрген адамның көңілін өзіңізге аударуға қолайлы күн. Бұл машыға бола мазаңызды қашырғыңыз келмейді. Алайда барлығы сіз қалағандай болмайтыны анық. Бүгін отбасыңыздың жанында болыңыз. Арыстан. Еңбектенуден қашпаңыз. Адал еңбегіңіздің арқасында қомақты сыйақыға ие боласыз. Материалдық жағдайыңызды жақсартып, кейін мол табыс әкелетін келісім шартқа отыруға болады. Жұмыс жағынан айыңыз оңынан туғанымен, отбасыда жағдай басқаша болмақ. Отбасында аздаған қиындықтар туындауы мүмкін. Көп уақыт өтпей, бұл мәселені де оңай шеше аласыз. Бикеш. Жаңа серіктестер мен көмекшілер табылады. Сіз оларға толық сенім арталасыз. Олар жоғары лауазымды тұлғалар. Жаңа серіктестер тапқаныңызбен ескі таныстардан байланысыңызды үзбеңіз. Қаржылық жағдайыңыз бір арнаға түсіп, жақсара түседі. Кейде өзіңіз ойлағаннан да көп мол табысқа ие боласыз. Таразы. Нақты шешім шығара біліңіз. Қарсыластарыңызды жеңіп, сізге жақсылық ойламағандарды шаңқап тұрасыз. Кез келген істі оңайлықпен атқарып, алға қойған мақсатқа жету үшін барлығын жасайсыз. Әрине, мақсатқа жету көп еңбекті қажет етеді. Көп еңбектенесіз, бірақ шаршағаныңызды сезбейсіз. Сарышаян. Алдағы күндерге жоспар құрмаңыз. Бұл жоспарларды орындау мүмкін емес. Босқа шығындалып қалудан сақ болыңыз. Түскі уақыт тым қарбалас болуы мүмкін. Дәл осы уақытта ойланбай іс жасамаңыз. Артық әңгіме айтудан сақтаныңыз. Кешкі уақыт тыныштықта демалуға өте қолайлы. Мерген. Жаңа серіктестердің арқасында жұмысыңыз алға басады. Жұмыс барысы күрт өзгеріп кетуі мүмкін, бірақ сіз еш саспастан жұмысты тоқтатпай, оның жүргізілуін қадағалайсыз. Жалпы жұмыс барысы сізді еш алаңдатпайды. Сізді жақындарыңыздың сіз орындай алмайтын өтініш айтып келуі алаңдатуы мүмкін, бірақ сізге ешкім ренжімейді. Тауешкі. Өзіңізге сенімдісіз, сондықтан бір беткейлік танытасыз. Мақсатқа жету оңай емес, бірақ табандылық танытар болсаңыз, ойыңыздағы орындалады. Есіңізде болсын, бүгін тек өзіңіз сенетін адамдарға ғана сеніңіз. Әйтпесе, әлде кімдер алдап кетуі мүмкін. Жақындарыңызбен тез тіл табысу қиынға соғады. Сабырлық танытсаңыз, бұл мәселені де шешуге болады. Су құйғыш. Сізді ешқандай қиындық та, қорқыныш та және кедергілер де қорқыталмайды. Мақсатқа жетуге деген талпынысыңызға ешкім кедергі келтірмейді. Жақсы нәтижеге жетемін деп өзге адамдардың қызығушылығына қол салмаңыз. Мұндай қадамға барар болсаңыз, сізді ешкім кешірмеуі мүмкін. Бүгін сіздің мінезіңіз мінсіз болуы керек. Балықтар. Жаңа бастамаларды қолға алуға және басқа салада бақ сынауға қолайлы күн. Іскерлік қабілетіңіз сізге пайдалы келісімде жасауға және болашағы зор жобаларды таңдауға мүмкіндік береді.
сіздің іскерлігіңізге тең келер ешкім жоқ екенін өзіңіз де байқайсыз. Жақын адамдарыңызбен қарым-қатынасыңыз жақсара түседі. Келе эфирде жаңа күн, қадірлі көрермен, біз хабарымызды әрі қарай әсем әуен әуезді әнмен жалғаймыз, бізбен бірге болыңыздар. Семеннің ырғағымен арнамызға жаңадан қосылған көрерменге келген күннің жақсылығын тілейміз. Арнада ақпараттық танымдық жаңа күн бағдарламасы. Құрметті көрермен, өздеріңізге уәде еткеніміздей бағдарламамызға мейманымыз да келіп жайғасты.
Олай болса, біз хабарымызды студия қонағымен жалғастырамыз. Таныс болыңыздар. Қазгидрометтің облыс бойынша филиалы Метео болжау бөлімінің басшысы Айгерім Жөкелева. Студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетулі. Айгерім, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы күн дейміз. Жалпы бізді де көзқарақты көрермендерімізді қызықтырып отырған сауал бұл алдағы апталарда, алдағы айларда, алдағы күндерде ауа райы болжамы қалай болмақ? Жалпы облыс бойынша оңтүстікте енген циклонның әсерінен 24-27 сәуір күндері облыс бойынша жаңбыр күтіледі. Сонымен қатар найзағай болуы ықтимал. Желдің оңтүстік батыстан соғатын желдің екпіні 15-20, 26-27 күні облыстың басым бөлігінде 15-20 метр секундқа дейін күшеюі күтіледі. Ауа температурасы түнде 3-8 жылдан 5-10 жылыға, күндізгі температура 15-20 жылдан 20-25 жылға дейін көтерілеміз. Айдың аяғында температура 20-25 жылға дейін көтеріледі. Яғни айдың аяғына дейін осы салқындық сақталады ма? 27-сіне дейін сақталады, иә. Жалпы енді мамыр айында ауа райы қандай болады? Мамыр айында негізі ауа температурасы құбылмалы болады. Негізгі ұзақ мерзімді болжам бойынша жауын шашын мөлшер шамасында деп күтілуде, ауа температурасы мөлшерден 1 градусқа жоғары болады деп күтілуде. Сонымен қатар айдың аяғында 35-40 градусқа дейін ыстық күтіледі. Жалпы былтырғы көктеммен салыстырғанда ауа райы биыл қандай болып тұр? Сіздер салыстырып отырасыздар ма әр жылда? Иә, әр жыл сайын өткен ай сайынғы мәліметтер бойынша салыстырып отырамыз. Негізі наурыз айына, көктем наурыз айымен салыстырғанда бізде биылғы наурыз айында температура 3-5 градусқа жоғары болды, яғни жылы болды. Ал сәуір айына келетін болсақ, негізі 2018-дің сәуір айы бойынша бірінші жартыжылдығы 2018-де салқын болса, 2019-да жылы болатын болса, екінші жартыжылдық керісінше. Екінші жартысы, айдың екінші жартысы 2018-ге қарағанда 5-7 градусқа төмен болып тұр. Сонымен қатар бұрын соңды бұндай метеорологиялық жағдай тіркелмеген Арал ауданы бойынша кеше 18-де ауа температурасының төмендеуіне байланысты аса апатты құбылыс, яғни көктайғақ тіркелді. Оның қалыңдығы 23 мм-ге тең болды. Жауын шашынның қарала жаңбыр жаууына әсерінен. Жалпы енді синоптиктер жасаған болжам қаншалықты сәйкес келіп жатады енді практикаға сүйене отырып айтып берсеңіз? Қазіргі таңда жаңа технологияның әсерінен, жаңа мамандардың тәжірибесінің әсерінен жалпы болжамның ақталу бағасы жоғарылап келе жатыр. Облыс бойынша 98%-ке дейін көрсететін болса, қала бойынша 95%-ті көрсетіп отыр. Енді атам қазақ жалпы сәуір болмай, тәуір болмайды деп тәмсілдейді ғой. Бұрындары жаңағы енді бағыздан қалған дәстүріміз, салт санамыз бойынша бұл сәуір айында міндетті түрде бес қонақ деген күндер болатын. Аталарымыз айтып отырушы еді, ол бес қонақ сәуірдің 18 күні кіреді, 21 немесе 22 күндері шығады деп. Бұл суық сол бес қонақтың әсері ме? Сіз өзіңіз қалай ойлайсыз? Негізі біз мамандар, ауа райын болжайтын мамандар, негізі болжау кезінде қолданылатын мәліметтер бойынша, есептелген әдістер бойынша ауа райын болжамын құрастырамыз. Негізі өткен аптаның ортасында ауа температурасы оңтүстік батыстан енген циклонның әсерінен 18-19 сәуір күндері облыс бойынша жаңбыр, Арал ауданында қатты жаңбыр, яғни мөлшері жоғары жаңбыр күтілді. Сонымен қатар жауын шашын қарлығаш жаңбыр жауды. 19-20 сәуір күндері солтүстіктен енген антициклонның әсерінен, суық ауа массасының әсерінен ауа температурасы төмендеді. Осы аралықта сол ауа температурасы қазір сақталып қалды. Түнгі температурамыз 0,5 жылға дейін Арал аудандарында -1-ге дейін сақындаған болса, күндізгі температура, негізгі температура 10-15, солтүстік аудандарда 0,5, шелі Жаңақорған, яғни оңтүстік ауданда 20-25 градус сақтап тұр. Қазіргі таңда осы температура сақталуда, күндізгі температура 13-18, түнгі температура 0,5 жылы арағында болып тұр. Жалпы енді осы синоптик болжамды белгілі бір технологияға сүйеніп жасайсыздар ма, әлде өздеріңіз есеппен, картамен жасап шығарасыздар ма? Негізі ауа райы болжамын құрастырған кезде нақты және болжамды мәліметтер қолдану арқылы құрастырылады. Нақты мәліметке біздің облыс бойынша 11 метеорологиялық станция, 3 автоматтандырылған станция және 1 аэрологиялық станция бар. Осы мәлімет, осы станциялар 24 сағат бойы, тәулік бойы жұмыс жасайды. Әр 3 сағат сайын ауа райының
ауа температурасы, жел, давление, ауа қысым, сонымен қатар ылғалдылықтың 3 сағат сайын өлшеп отырады. Және олсы мәліметтер біз арнайы орталыққа жібереміз. Ол біз Нұрсұлтан қаласына жіберетін болсақ, ол Москва және Вашингтон қалаларына гидрометеорологиялық орталықта жер беті бойынша жинақталады. Сол карта бізге қайтадан келеді. Сол карта бойынша, келген карта бойынша циклон, антициклонның жылжу бағытын қарап отырып, біз ауа райы болжамын құрастырамыз. Ал біздің мына қалта фондарымызда, мәселен телефондарымызда ауа райы болжамдарын көрсетіп тұрады ғой, мобильді интернет арқылы. Ол мәліметтер қайдан алынады? Кейде мына қазгидрометтің берген мәліметімен екеуінің арасында сәл-пәл айырмашылықтар болып тұр. Негізі біздің арнайы жасалған ауа райы болжамы 2-3 күнге жұма күндер бір аптаға ауа райы болжамы жасалынады. Сол болжам арнайы сайтқа тіркеледі. Басқа сайттарда қазгидромет сайтына тіркеледі. Ал басқа сайттарда қай жақтан қандай мәлімет алынатынын білмеймін негізі. Бірақ сол нақты мәлімет көргілеріңіз келсе қазгидрометтің сайтына кіріп көрсеңіздер. Ол жерде 2-3 күн алдын ғана, иә? Бір аптаға дейін бар. Енді жалпы біздің осы синоптиктердің жалпы болжамы қаншалықты сәйкес келіп жатады, практикаға сүйеніп айтып берсеңіз, қаншалықты дәл шығып жатады? Негізі қызметкерлердің тәжірибесіне байланысты қазіргі таңда айтып өткенде жақсы көрсетуде. Ауа райының болжам құрастырған кезде де әдістерді, мысалы біз қазір еуропалық модельмен жұмыс жасап отырмыз. Сол арнайы семинар тренингтен өту арқылы қызметкерлер жақсы нәтижеге қол жеткізіп отырмыз. Жалпы айтып отқанымыздай 95-98% дейін жақсы көрсетілуде қазіргі таңда. Айгүл жаңа айтып отырсыз ғой, жаңа Вашингтон, Москва қалаларына жіберіледі деп. Сол жақтан жауап қанша уақытта келеді? Бізде оперативті түрде жұмыс жасалады. Мысалы, қазір бізде қандай 3 сағаттың ішінде, біз әр 3 сағат сайын бақылау жасалынады. Сол 3 сағаттағы данные түскеннен кейін, мәлімет түскеннен кейін, жарты сағаттың көлемінде карта қайтадан өзімізге келеді. Сол карта бойынша, сосын қалай жылжып отқан, әр 3 сағат сайын карта дайын тұрады, қалай жылжып отқан көре аламыз сол кезде. Осы қазгидрометтің облыстық филиалында жалпы қанша маман бар, жалпы мамандардың тапшылығы жоқ па, техникалық мүмкіндіктеріңіз қандай? Жалпы осы филиалда 135 қызметкер қызмет жасайды. Оның метеоболжау бөлімінде болжам жасайтын қызметкерлер бөлімінде 9 қызметкер жұмыс істейді. Соның 5-і арнайы метеоболжау болжаммен жұмыс атқарып отырады. Карта өңдейді, әдістерін шығарып отырады. Сонымен қатар негізі бізде ауа температурасына, жел жылдамдығына өзгерістер болып жатса, күрт өзгерулері болып жатса, немесе желдің күшеюі, сонымен қатар қауіпті құбылыстар, найзағай, шаңды дауыл, бұршақ күтілетін болса, біз арнайы барлық қызметкерлер бір-бірімен ойласа отырып, болжам жасай отырып, дабылды ескерту арқылы халықты қамтамасыз етіп отырамыз. Енді сұхбатымызды қорытындылай келе, осы алдағы уақыттағы жаз айларына деген бір болжамдармен кішігірім бөлісіп өтсеңіз, циклондар бар ма деген сияқты? Негізі мамыр айы бойынша жауын шашын мөлшер шамасында болады, ауа температурасы 1 градусқа жоғары болады деп күтіледі. Сонымен қатар мамыр айында 1-ші 10 күндіктің басы мен аяғында, 2-ші 10 күндіктің аяғында және 3-ші 10 күндікте жаңбыр күтіледі. Сонымен бұршақ болуы ықтимал. Ол бізде қалыпты құбылыс. Сонымен қатар найзағай көктем айларына сәйкес келетін бұршақ найзағай бізде осы мамыр айында күтілуде. Жаз айларында ауа температурасы 1-2 градусқа мөлшерден жоғары болады деп күтілуде. Әйгерім, бүгін жаңа күннің төрінен табылып, мазмұнды ақпаратпен бөліскеніңізге алғысымызды айтамыз. Қашанда жұмысыңыз жемісті, кәсібіңіз келісті болсын, аман сау болыңыз. Рахмет. Қаншама еткеніме жоғалтым сені мүлде көзімде. Кеткенімнен жүрсің бұл көңілімде. Сыры бар сезбеспенде айналдым танымасқа қайдадым. Кездескенде олар мен бәрі басқа. Көрерсің күйгеніңе тағдырмен үйге салмай қосмайды
барында менің әлі үмітім мұң гүлдеді қайтадан кейде бәрі келердей бір күндері биікке самға бағым кеудемде ән ойнасын сындырып алма жаным бақытты эфирдегі хабарымызды жалғастырамыз. Жылдан жылға әлемде небір әдемі көз жауын алар алып көпірлер салынуда. Айталық қазіргі таңда ең ұзын көпір ол Қытайдағы Ханчжоу. Ұзындығы 36 шақырымды құрайды. Ал ең биік көпірлердің бірі Франциядағы биіктігі 343 метрді құрайтын Милло атты көпір. Сондай ақ Сан-Францискодағы Алтын Қорған көпірі ең үлкен аспалы көпір болып саналады. Айта берсек, жер бетінде құрылысы ерекше, биік әрі ұзын, небір көз тартарлық көпірлер көп ақ. Олар жайлы әріптесіміз біраз зерттеген екен, ендеше бейне материалға назар аударсақ. Қазір әлемде миллиондаған көпір бар. Адамзаттың ойлап тапқан ең ежелгі құралдарының бірі бүгінге жеткенше функционалдық міндетінен асып, эстетикалық сипатқа ие болып, сәулет өнерінің нышанына айналып үлгерді бүгінде. Кей көпірлер арқылы аймақ тұрғындары еш кедергісіз бір бастан екінші басқа жете алады. Ал әлемдегі кей көпірлер тек қала көркіне сән берумен ерекшеленеді. Ендеше назарларыңызға әлемдегі ерекше көпірлер топтамасын ұсынамын. Бірінші кезекте Хеликс көпірі. Сингапурдегі бұл көпірдің құрылымы ДНК молекулаларына қатты ұқсайды. Хеликс аталған бұл көпір 2010 жылы ашылған, толықтай болаттан жасалған. Кешкілік бұл көпір түрлі түсті түстерге боялады. Ал ендігі кезекте Роллинг көпірі. Бұл әдемі көпір Лондонның Паддингтонг ауданында орналған. Аптаның әр жұмасында 8 бұрышты көпір төңкеріліп жазылады да жүруге қолайлы кейіпке енеді. Бұл оның басқа көпірлерден басты айырмашылығы. Ал күн соңында қайтадан 8 бұрышқа айналады. Келесі жұмада көпір қайта пайда болады. Ал бұл Аспан көпірі. Аспан көпірі Лангкагвиге тауға көтерілетін жол арқылы жетуге болады. Көпірдің ұзындығы 410 фут, шамамен 125 метр. Ол теңіз деңгейінен 2300 фут, яғни 700 метр биіктікте орналасқан Гангун Мат Чинчан тауының шыңында орналған. Көтергішпен көтерілген туристер осында жаяу жүріп, Малайзияның ең керемет жерлерін төбесінен тамашалай алады. Жапониядағы Акаши Кайкё көпірі туралы. Естігенсіз бе, ол әлемдегі ең ұзын аспалы көпір ретінде 3911 метр ұзындығымен рекорд жаңартқан. 12 жыл бойы салынған Акаши көпірі 1998 жылы ашылған.
Ал бұл Фалькир дөңгелегі Шотландия. Бұл көпір тек өзінің футуристикалық дизайнмен ғана ерекшеленбейді. Фалькир көпір әлемдегі айналмалы жалғыз ұзын көпір. Тоннелдің ұзындығы 168 метр болатын екі шлюзден құрылған. Оның әрқайсы 180 градусқа айнала алады. Келесі де Сиду көпірі. Қытай. Сиду әлемде ең биікте орналасқан көпір. Ол жерден шамамен 496 метр биіктікте орналасқан. Бұл Эйфель мұнарасы, Гиза пирамидасы, Биг Бен, еркіндік ескерткіші секілді ғимараттардан да биік болып келеді. Ол Қытайдағы Хубей провинциясында орналасқан өзен аңғарынан өтеді. Біз ұсынған әлемдегі ерекше көпірлер топтамасы осы болды. Байқасаңыздар, біз айтқан барлық көпір биік жерде орналасқан. Сондықтан бұл жерлерге саяхаттап барар болсаңыздар, қауіпсіздік ережелерін сақтап, абай болыңыздар. Аймақтың жетекші арнасында ақпарат танымдық жаңа күн бағдарламасы біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қазіргі таңда көпшілігіміз кеңседе компьютердің алдында көп жұмыс істейміз. Техниканың дамуы да адамның аз қимылдап, теледидар мен телефонға жиі үңілуіне әкеп соқты. Алайда ұзақ отырудың денсаулығыңызға аса зиян екенін білесіз бе? Отырғанда ағзамыз қандай өзгерістерге ұшырайды? Танымдық ақпаратымызды біле жүріңіз. Күнделікті отырып жұмыс жасау барысында адам бұлшық еттерінің жұмысы бәсеңдеп, калорияны жою жылдамдығы төмендейді. Мамандардың айтуынша, 3 сағаттан артық жұмыс жасаған адамның қан тамырлары кішірейе бастайды. Нәтижесінде организмдегі қан айналу процесі баяулайды. Егер 24 сағат бойы отырсаңыз, инсулиннің глюкозаны қармау қасиеті 40%-ға төмендейді. Бұл өз кезегінде диабеттің екінші түрінің пайда болу қаупін жоғарылатады. Ал екі апта бойы күн сайын 6-8 сағаттан отырсаңыз, ағзадағы холестерин мөлшері артып, артық салмақ қосуыңызға себеп болады. Майды ыдырату ферменттерінің жұмысы нашарлайды. Адам қимылдағанда майды қанмен, оттегімен, көңіл күйге жауапты гормондармен қамтамасыз етеді. Ал ұзақ уақыт қимылсыз отыру майдың жұмыс істеу белсенділігін бәсеңдетеді. Сонымен қатар, ұзақ отыру жүрек қан тамырлары ауруларының, простата, омырау безі қатерлі ісік ауруының пайда болу қаупін арттырады. Дәрігерлер күн сайын теледидар алдында тапжылмай отырудың денсаулығыңызға айтарлықтай зиян екенін айтады. Кеңседе жұмыс істейтіндерге әр бір сағат сайын 5-10 минуттық үзіліс жасап, жаттығулар жасап тұруға, түскі үзілісте кем дегенде 30 минут таза ауада жүруге, жұмыстан соң тағы теледидар алдына жайғасып демалуға емес, көбірек қимылдауға кеңес береді. Бүгін бағдарлама басында айтқанымыздай бүкіл әлемдік кітап күні. Осы айтулы датаға орай жаңа күннің төріне меймандарымызды шақырдық. Таныс болыңыздар, Әділда Тәжібаев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасы директорының орынбасары Бақытнұр Мырзахметова және Әділда Тәжібаев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасы кітапханаларды дамыту бөлімінің меңгерушісі Қалдыгүл Досмағанбетова. Студиямыздың төріне қош келдіңіздер. Бүгінгі айтулы мерекемен өздеріңізді шын жүректен құттықтаймыз. Жалпы бүгінгі бүкіл әлемдік кітап күніне орай облыстық ғылыми әмбебап кітапханасы қандай шаралар ұйымдастыруда? Ал мен әңгімеміз осы ұсынасыз. Әбілдер Тәжібаев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасы осы дәстүрлі жыл сайынғы 23 сәуір бүкіл әлемдік кітап және авторлық құқықты қорғау күніне орай түрлі шаралар ұйымдастырып келеді. Соның бір айғағы биылғы жыл екінші жыл қатарынан өткізіп отқан кітап фестивалі. Бұл кітап фестивалін ұйымдастырудағы негізгі мақсатымыз жастардың, әсіресе осы өскелең ұрпақтың кітапқа деген қызығушылығын арттыру, кітап оқуға тарту, олардың тұлға болып қалыптасуына үлкен бір септігін тигізетін шараларға құралған болатын. Және осы кітап фестивалінің аясында бірнеше шаралар ұйымдастырылды. Атап айтатын болсақ, жастар таңдайды. Жастардың да айтар бар, ол жас ақындар айтысы, кітапхана жастар көзімен ашық сұхбат алаңы, өнер қиылысында күй тартыс, сурет салу өнері және қол өнер шеберлерінен шеберлік сағаттар ұйымдастырылды. Сонымен қатар сүйікті кітабым, сүйікті кейіпкерім атты түрлі
викториналық ойындарда ұйымдастырылды. Жалпы енді кітап қоры кітапханада қаншалықты жиі толықтырылып отырады? Оның ішінде осы біздің қаланың тұрғындарының үлесі қандай? Жалпы қазіргі таңда кітапханада 415 мыңнан астам кітап қоры бар. Кітап қоры жыл сайын жаңа басылымдармен толықтырылып отырылады. Кітапхана қоры негізінен оны толықтыру көздері облыстық бюджеттен, сосын мемлекеттік тапсырыспен шыққан әдебиеттер мен және жеке тұрғындардың сыйға берген кітаптары есебінен толықтырылады. Атап өтсек, өткен жылы кітапхана қоры 4 мыңнан астам кітаппен толықты. Оның ішінде жаңа айтып отырмыз, тұрғындардың сыйға берген кітаптары 900-ден астам кітап түсті. Биыл да алдағы уақытқа кітапханаға кітап сыйла атты акция ұйымдастырғалы отырмыз. Бұл жерде де кітап қоры жаңа әдебиеттермен толықтырылады деп ойлаймыз. Енді осы облыстық әмбебап кітапхананың қанша оқырманы бар жалпы? Сосын тұрғындардың қай бағытта кітаптарға деген сұранысы аса жоғары? Қазіргі таңда облыстық кітапханада 31900-ден астам оқырманы бар. Оның ішінде 12 мыңнан астамы ол жастар санатына жатады. Жалпы оқырмандар құрамы бізде әртүрлі құрам, өйткені біздің кітап қоры да әртүрлі. Жалпы сұраныс қазір ең алдымен көркем әдебиетке сұраныс басым. Одан кейін студенттер, оқушылар оқу бағдарламасына сай әдебиеттерді көп сұрайды. Ал жастардың талғамына келетін болсақ, жастар көбінесе көркем әдебиет, оның ішінде фантастикаға, детективке, әсіресе қазіргі кезде мынау іскерлік және бизнес тақырыбындағы әдебиетке деген сұраныстар өте жоғары. Мен тағы бір сұрағым келіп отырғаны, жалпы қазақ тілді кітаптарға сұраныс көп пе, әлде өзге тілді, орыс тілді мысалға көбінесе? Жобамен айтқанда қазіргі таңда мынау қазақ тіліндегі кітаптарға сұраныс өте артып келе жатыр. Жаңа айтып өттік қой, іскерлік бизнес саласындағы жаңадан жақсы кітаптар түсіп жатыр. Біздің жастардың қызығушылығы өте жоғары қазақ тіліндегі. Кешегі, мысалы, жақын арада Қуаныш Оңбайдың Екінші болма, Өміріңді өзгер және басқа да осындай трендтегі кітаптар қазақ тіліндегі өте жоғары сұранысқа ие. Психологиялық бағытта кітаптарды көптеп оқуға бел болып келе жатыр. Өзінің бір тың идеяларын, жарқын бір жобаларын жүзеге асыруда да осы бизнесті саласындағы өзін-өзін жетілдіру, бір жетістікке жету саласындағы кітаптардың жастар үшін алатын орны ерекше. Жаңа сөзіңіздің басында айтып өттіңіз, 415 мыңнан астам кітап қорымыз бар деп. Солардың ең көнесі қай дәуірлерге тиесілі? Қай ғасырлар? Ең көнесі 18-ші ғасырда шыққан Құран кітабы. Яғни ол шөп бояумен жазылған, аяттары шөп бояумен жазылған, теріден жасалған Құран кітабы бар. Ең көне кітаптарымыз осы кітаптарды атауға болады. Біздің кітапханамызда сирек және құнды басылымдар қоры бар. Олар 605 дана кітап бар. Әлгі Құран кітапты қайдан алдыңыздар, қайдан таптыңыздар? Кім өткізді? Бұны өткізгенде ол өз біздің кітапхана қорында. Ол басты енді оқырмандардан түскен кітаптар. Міне, соны біз өзіміз ұлттық құндылық ретінде өзіміз сақтап келеміз. Енді Бақтынұр ханым, жалпы осы Қазақстан еліміз осы цифрландыру саласына көбірек мән беріп жатыр ғой. Жалпы осы кітапханада цифрландыру бағыты бойынша қандай өзгерістер, қандай бір жаңашылдықтар бар? Кітапханада енді қазір цифрлық мұраларды жинақтау атты біздің жобамыз бар. Сол жоба бойынша басым бағыт енді өлкетану бағытындағы әдебиеттерді цифрлық форматқа көшіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оның ішінде енді осы 40-шы жылдардан бергі шыққан біздің Ленин жолы, Путь Ленина газеттерінің де жаңа сандық нұсқасы қазір жасалып кітапхана сайтында және оқырмандарға жаңағы арнайы дискілерге көшіріп, оны оқу электронды оқу залында пайдаланып оқуларына болады. Жалпы облыс кітапханаларына қазіргі таңда 7000-ға жуық цифрлы форматқа көшірілді. Басым бағыт жаңағы өлкетану бағытындағы әдебиеттер. Және осы Нұр Отан партиясының кітап кезет жобасымен бірлескен Қазақстанның ашық кітапханасы жобасы аясында да осы біз 100 кітапты осы Қазақстанның ашық кітапханасы жобасына ұсындық. Яғни жергілікті ақын жазушылардың, ғалымдардың зерттеу еңбектері ішіне енді. Жалпы өткенде ғана осы біздің өңірімізге елбасымыздың кітапханасы, музейі жалпы келіп өздерінің құнды мұраларын қойды. Енді
біздің облыстық кітапханада елбасымыздың мұралары қаншалық насихатталады кітаптары? Осы елбасы кітапханасының осы Қызылорда өңірінде ұйымдастырған ауқымды шараларының ішінде біздің кітапханада да ашық кеңестік сессиялары, музей, архив, кітапхана бағытындағы сессиялары өткен болатын. Яғни бұның ішінде осы әр сала бойынша, яғни оның ішінде атап айтатын болсақ, осы кітапхана бағытындағы сессияда елбасы кітапханасының сайтындағы ондағы әдебиеттерді қалай пайдалануға болады, онлайн режимде қалай тіркелуге болады, жалпы елбасының еңбектерін, ол туралы жазылған еңбектерді қалай пайдалануға болады, осының барлығы бізге оқырмандарымызға түсіндіріліп көрсетілді слайд арқылы да. Және мақтанып айтуға болады, осы елбасы кітапханасы біздің Әбілда Тәжібаев атында облыстық әмбебап ғылыми кітапханасына 200-ден аса кітапты сыйға тарту етті. Енді өзге өңірлермен қарым-қатынас тәжірибе алмасу қаншалықты жолға қойылған? Өзге өңірдегі кітапханалармен атап айтқанда Астана Нұр Сұлтан қаласындағы Ұлттық академиялық кітапхана мен Қарағанды облыстық кітапханасы, Жамбыл облыстық кітапханасы, тағы басқа кітапханалармен тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасаймыз. Соның бір айғағы осы жылдың басында біздің Қазақстанның халық жазушысы, ақиқ ақын жерлесіміз Әбілда Тәжібаевтың 110 жылдығына арналған онлайн конференция осы Ұлттық академиялық кітапхана мен Қарағанды облыстық кітапханасымен бірлесіп өткізген болатын. Енді бүгінгі күні сағат 4-те осы Шығыс Қазақстан облысы Семей қалалық кітапханасымен бірге Жастар жылына орай Ұлы дала жаңғырығы атты онлайн командалық айтыс ұйымдастырылмақшы. Осы енді сыр топырағы саха перзенттерден кем емес қой. Өзіңіз жаңа айтып өткен Әбділда Тәжібаев атамыз бар, Зейнолла Шүкіров, Қалтай Мұхамеджанов, Әбдіжәміл Нұрпейісов сынды алып тұлғаларымыз бар. Сол кісілердің бір туған күндерінде немесе бір атаулы жылдарында кітапхана қандай да бір шаралар ұйымдастырып тұрады ма негізінен? Атап айтқанда жаңа өзіміздің жерлесіміз деп айттық, Әбілда Тәжібаевтың 110 жылдығы биыл. Жылда есімін иеленгендіктен де және ақынның біздің творчествосын оқырмандарымызға таныстыру мақсатында дәстүрлі түрде Тәжібаев оқулары ұйымдастырылады. Сонымен қатар биыл енді біз жыл көлемінде осы жастардың Тәжібаев өлеңдерін оқиық атты шара ұйымдастырып, оны біз дәстүрлі сайтқа салып, қазір таңда ол жыл көлемінде жалғасатын болады. Сонымен қатар жалпы мерейтой иелері ақын жазушылардың шығармалары, мысалға Әбіш Кекілбаевтың 80 жылдығына орай, Фариза Оңғарсынованың да 80 жылдығы және Бейімбет Майлиннің 125 жылдығы, осы біздің жалпы ақын жазушылардың шығармашылығын насихаттауда түрлі мәдени көпшілік шаралар ұйымдастырылып тұрады. Әлгінде ғана өзіңіз айтып өткен жаңа онлайн айтысқа кімдер қатыса алады? Онлайн айтысқа бізден енді Қорқыт атындағы университеттің бірінші курс студенттері қатысады. Және осы Семей қаласынан да осындай жастар қатысады деп күтілуде. Яғни оның тақырыбы Ұлы дала жаңғырығы, жастар жылына орай. Ұлы даланың жеті қыры, біздің рухани жаңа болашаққа бағдар рухани қазына, осы тақырыптардың көлемінде тақырыптарды қамтылатын болады. Осы тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бір керемет сөзі бар, болашақта кітап оқитындар компьютерде күнде отыратындарды басқарады. Енді қазіргі біздің аймақ жастарының кітапқа деген қызығушылығын сіздер қалай бағамдайсыздар? Қаншалықты қызығады жастар? Жалпы қазіргі таңда кітапханаға келушілер жастардың саны артты десек те болады. Себебі кітапхана өзінің дәстүрлі қызметімен қатар заман талабына сай білім орталықтарына айналуда. Қазір кітапханада өздеріңіз білдіңіздер, жаңалықтан хабардарсыздар, коворкинг орталығы ашылды. Коворкинг орталық бұл жастар үшін таптырмас орын, ашық кеңістік деп білеміз. Өйткені жастар өздерінің демалыс кезеңдерінде кітап оқуға болсын, демалыс уақытын тиімді пайдалану болсын, өзара іскерлік бас қосулар болсын, жаңа жобалар талқылайтын болса да осы коворкинг орталыққа келе бастады. Қазір келушілер саны өте көп. Коворкинг орталығы негізінен 4 аймаққа бөлініп отыр. Ол бірінші аймақ іскерлік аймағы деп аталады. Екінші аймақта бейресми кездесулер аймағы бар. Үшінші аймақта жеке жұмыс аймағы және де демалыс алаңы ұйымдастырылған. Енді жастар қазіргі кезде коворкинг орталықта
бірнеше шаралар өткізіп жатыр. Соның ішінде облыстағы танымал тұлғалармен бейресми кездесулер өтіп жатыр. Бейресми кездесуде жастар өздерінің ойларын ашық еркін түрде сөйлеседі. Өздерінің көкейлерінде жүрген сұрақтарды танымал тұлғаларға бере отырып, солардан жауап алады. Енді жастар қазіргі кезде, айтамыз, жастар үшін барлық жағдай жасалған. Коворкинг орталықта, мысалы, ыңғайлы орындар, ол жерде тегін интернет, вай-фай қызметтері, бұның барлығы жастар үшін жасалып отыр. Енді сұхбатымызды қорытындылай келе, осы кітапхананың алдағы уақытқа қойып отырған жоспарларымен, бағдарламаларымен таныстырып өтсеңіздер. Енді әлде де біздің оқырмандарымыз үшін, оның ішінде жастар үшін жоспарлаған шараларымыз өте көп. Соны атап айтатын болсақ, оқитын арбат көше фестивалін ұйымдастырмақшымыз мамыр айында, сонымен қатар келтіңда оқы жастар акциясы, жаңағы айтып өткенде кітапқанаға кітап сыйла, досыңа кітап сыйла акциялары және ақын жазушылардың мерейтойлық шараларына арналған көптеген біздің жоспарларымыз бар. Енді бүгін бағдарламаның төрінен табылып, мазмұнды сұхбат өрбіткендеріңізге алғысымызды айтамыз. Қашанда жұмыстарыңыз жемісті, кәсіптеріңіз келісті болсын, аман сау болыңыздар. Жұтынды жанарға
Аймақтың жетекші арнасында ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы біз жалғастырамыз. Екі заттың бір-біріне әсері арқылы үшінші бір затты шығару химия ғылымының негізгі мақсаты болып саналады. Ғалым Дмитрий Менделеев химиялық элементтер кестесін дайындаған кезде небәрі 63 элемент қана белгілі болған екен. Ал бүгінде олардың саны 118-ге жетті. Көрермен қауым, біз бүгінгі шығарылымызда бүкіл мың жылдықтағы үздік ойдың иесі ретінде танымал Менделеевтің өмірінен сыр шертпекпіз. Арна қосулы болсын. 19-шы ғасырдың әйгілі орыс химигі ғалым Дмитрий Иванович Менделеев. Ол 1834 жылдың 27 қаңтарында Ресейдің Тобольск қаласында дүниеге келген. Оның әкесі Тобольск гимназиясының директоры және танымал ұстаз болған. Дмитрий Менделеевтің балалық шағы декабристер көтерілісімен тұспа-тұс келді. Бұл көтерілісте оның әкесі өмірден озып, балалық шағына қатты әсер етіп, оның ерте есеюіне ықпал етті. Менделеевтің ұлы ғалым болуына бірден-бір жол салған оның атасы Владимир Корнилев болатын. Ол немересін әлемдік ғалымдардың еңбектерімен көркем әдебиеттерді оқуға, білімге ұмтылуға тәрбиеледі. Осының нәтижесінде Менделеев жастайынан жалпы химия, химиялық технология, физика, экономика, ауыл шаруашылығы, метрология салаларын зерттеп, көптеген ғылыми зерттеу жұмыстарын жасады. Ол 1857 жылы Петербург университетінде приват доцент болып қызмет жасап, 1859-1861 жылы Франция мен Германияның университеттерінде тәжірибесін арттырды. Ал 1859 жылы ғалым кез келген сұйықтықтың тығыздығын анықтайтын пикнометр атты аппаратты жасап шығарды. Мұнымен қоса сұйықтардың абсолют қайнау температурасы деген ұғымды ойлап тапты. Менделеев 1863 жылы органикалық химия атты оқулығын бастап шығарды. Кейінірек бұл еңбек үшін ғалым Демидов сыйлығын иеленді. Тура 2 жылдан соң ғалым докторлық диссертациясын қорғады. Бұл зерттеуінде ол ерітінділер химиясының негізін қалады деп айтуға да болады. Ғылыми ізденістері мен жетістіктерінің нәтижесінде Менделеев Петербург университетінің профессоры атанды. 1869 жылы ғалым химиялық элементтердің периодтық кестесін құрастырып, химия ғылымына үлкен жаңалық алып келді. Ол Менделеевтің периодтық кестесі деп аталады. Қадірменді көрермен, біз бағдарламамыздың бүгінгі шығарылымын осы жерден тәмамдаймыз. Көңілдеріңіз көктемдей жаңарып, ырзық несібелеріңіз молая берсін. Жаңа күн жарқын жаңалықтарға толы болғай. Біз өздеріңізбен ертең сағат 13:45-те қайта қауышатын боламыз. Төл арнамен бірге болыңыздар. Райым, өзіңді жеп алайын алма, алмадай ғыз.
телефоның бар ма? Нөмерің қандай алмағыз? Аядан тыс қамаңыз. Ай, алмағыз. Алмадайғыз. Телефоның бар ма? Нөмерің қандай?